Немізге мәзбіз? Немізге мәзбіз? Ертең өлім, ақиқат өлім кеп тұр. Ойбай, пәленше өліпті деп естіп жатырмыз. О, жас кетіпті ғой. Өзің жасыңа қара, нешке келдің? 30-ында орда болмасаң, 40-ында қыра салмайсың деп жатыр. Жасың нешке келді? Әлі араб тілін білмейсің, Құран білмейсің. Әшейін ішкен жегеніңе мәз болып жүрсің. Өлім келуден алдын өмірдің қадым. Алдымызда табыт тұр, табыт тұр, ағаш тұр, қараңыз. Міне шуба киіп өліп қалайын деп жатырмыз, жаурап өліп кетейін деп жатырмыз. Ойбай, 19 градус суық болып жатыр, қазір 30 градус. Қабірдің асты қанша болып жатыр екен, кім айтады? Қабірдің асты қанша градус екен, ә? Қанша градус болып жатыр? Қанша қаншамыздың әкеміз жатыр, шешеміз жатыр, туған бауырларымыз жатыр сол қабірдің астында. Аз ғана ойландық па? Жоқ, біз өлмейміз ба? Жоқ, бізге өлім келмейді ма?